маған предложить етті, сол үшін мен келдім деген Айтты сияқты. деді, бірақ Жанеркені өзім Өзім таңдадым қарадым. деп айтқан еді. Балауса ханым. Ілияс, дұрыстап тыңдап отыру. Енді- Балауса ханым. Ринат. Алмас, ассалаумағалейкум, бауырым, қош келдің. Мен мына жерде Жанеркеге айтқым келіп отыр да, самооценка менің весімнен де ауыр ғой деймін да. Айналайын ау, ата ана өмірге бала алып келгенде деймін да, мысалға деймін да, біз өмірге келсең, мысалға деймін да, өзің басыңа осындай жағдай келсе қалай болады? Мысалы, өзің күйеуге шығасың, өзің жалғыз балаң бар, сен жалғыз балаң келінің сенімен тұрмаймын деп, жалғыз балаң қыздың артынан кетсе қандай болады? Мен айтамын да, Балауса ханым, осы біздің қыздар вообще түсінбеймін, ата анамен бірге тұрмаймын мен, өйтпеймін мен, бүйтпеймін дейсіңдер. Просто алдағы уақытқа андай не ашып жүгірмеңдер деймін да. Мен просто сосын айтқым келіп отыр, Балауса ханым, осы жерде біздің екі баланың Жанеркеге үміткер келгеніне өмірден түңіліп кеткен сияқты екеуі. Ол кім? Біреуі Шерхан, екіншісі Ғалымжан. Оны мен неге айтамын мен? Неге айтамын мен, Балауса ханым? Қызда міне көрдіңіз ғой, Балауса ханым. Мен айтпаймын, мен айтсам өлтіріп айтамын ғой, ана қызының өзі де күліп жіберді ғой қасқа. Андай, иә, Балауса ханым, бірінші күні біреу сөмкесін тасиды. Әкел, мен өзім апарып тастайын, сен отыра тұр деп. Жүгіріп сөмкесін апарып тастап келеді. Екіншісі жүреді, рекламаға шығып жатса, қасқа бүйтіп мұңайып қарап тұр Жанеркеге. Біздің Ғалымжан. Ол да қасқа, мен Ғалымжанға айтамын, сенің жолың болмады ғой деймін да, Балауса ханым. Біреуіне жақындап еді, Нұрсұлтан алып кетті, екіншісі жақындап еді, Алмас алып кетті. Лучше сырттан күткен тұрсақ, екеуіне де ше, Балауса ханым. Ай, осы Ринат ағам бірдеңе айтып, бір өтірік бірдеңе айтып тиісіп кетудің мастер класс қой негізі. Өзің бір коуч па бірдеңе болсайшы осындайдан. Негізі мен ана жерде тұрған себебім, анау шашты түзелеу керек болды да, сол кісі кетпей тұршы деді. И бұл кісі білмеймін, негізі мен Жанеркемен былай жақсы араласып кеттім. Бұл кісінің ойында басқа адам әлі кетпеген сияқты. Мен сол айтқым келіп отыр да. Өйткені өзінің айтуы бойынша да бар да. Не дейді? Бойы ұзын жігіт деді. Мысалға осы жерде айтып қалды ғой. Енді бұл жерде бір-ақ қана кісімен таныстықта болды ғой, Ернар деген жігітпен. Енді таныстық, бір апта таныстық болған жоқ бұл кісілерде. 2 апта, вроде 3 апта да. Сол уақытта, сол аралықта, Жанерке қатты ұнатып қалды ма деген себеп. Өйткені өзінің айтуы бойынша да сондай деп естідім да. Жанеркенің өзі жауап берсе, Сізге солай айтты, иә? Иә, негізі солай айтып қалды. Сенің де бойың ұзын ғой, Ғалымжан. Соны түсінбедіңіз ба, Ғалымжан? Жоқ, енді өзі Ернарды сұрадық қой енді қалай, өткен, потому что мына жерде видеоға түсіп жатқан кезде Аделя мен Ернар тұрған кезде прям алдына отырып қалды да, и сол кезде біртүрлі қарады, білейін деген сияқты. Мен сол кезде Жоқ, енді интерес мен айтып болған. кетейін. Балауса ханым, айтып жіберейінші. Жоқ. Жалпы мен таңдап келген адам маған шынайы қарамағандықтан мен ол кісіге көзқарасым өзгерген. Сол Балауса үшін де мен мүмкін басқаша қараған шығармын, бірақ бір сүйіспеншілікпен ұмыта алмаймын ғой деген көзқарас менде болған жоқ. Енді Балауса ханым, Бірақ жаңағы ұнап бара жатыр деген нәрсе жоқ қой. Жоқ. Енді мен ойлаймын ғой, жаңағыдай айтып жатқан Ғалымжанның айтып отырғанынан, енді өзімнің байқағаным деп айтып отыр ғой. Сізге Ернар ұнап келе жатты негізінде, иә, сіздердің қарым-қатынастарыңызда солай ма? Ең басында, иә, ұнап келе жатқан, бірақ ол әшейін таныс. Аделя ортаға түскеннен кейін бірақ сіз Иә, менің көңілім қап қалды. Жоқ, енді айтайыншы, Балауса ханым. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Бағанағы ата ене тақырыбына келетін болсақ, мен есімде қалғанынша, үміткер болып келген кезінде Ернар сұраған кезде біз, иә, ата енемен тұрамын деген болатын Ернарға. Мен қарсы емеспін деді, бірақ та дәл қазір қатысушы болғаннан кейін мен ондайға қарсымын деп тұр. Енді неге ойың ауысты, не себептен, соны айтшы? Мен негізі о бастан қарсы едім, бірақ Ернар айтты ғой, жарты жыл ғана. Сосын тек жарты жыл болса жарайды деген. Содан өзгерген болып тұр ғой ойы, Гауһар ханым. Балауса ханым, мен осы қыздарға таңғаламын да, неге ата анамен тұруға қарсы деп ше? Сендер қартаймайсыңдар ма сонда? Сендердің болашақта балаларың сенді қарамай тастап кетсе не істейсіңдер сонда? Енді Құдай сақтасын, бірақ болашақты білмейміз ғой. Бірақ мен өз балаларым болса, мен ешқайсысына жармаспайтын едім. Алдын ала себебі тон пішіп керек емес. Негізі ол болашақта өсіп келе жатқан ұрпаққа қатты әсер етеді деп ойлаймын мен. Ой саласың деп отырмын мен. Жоқ, енді Дұрыс емес, ой салуға болмайды. Жауап. Тұрғысы келген адам, пожалуйста, тұра Жоқ, берсін. мен Бірақ жарайды, мен менің жаспын, тұрғым иә, Тыңдап ертең мен алайық, баламды Гауһар ханым. үйлендіріп жатсам, Тыңдап мен ше? алайық қазір жауабын. Иә, жауап жоқ болып тұр ғой деймін. Айтып Мен мысалы алсын. жаспын, иә, мен балам ертең үйленіп жатса, иә, жарайды, бөлек тұрыңдар деп айтамын. Өйткені мен өзім шамам келеді да. А бар ғой ата аналар, үлкен ата аналар мысалы ше, ол кісілерге көмек керек болады. Неше түрлі мысалы қасында ухаживать ету керек болады. Неге сендер қашасыңдар? Жоқ, егер де ондай жағдай болып жатса, әрине, мүмкін иә. Үміткердің әке шешесі сондай шығар. Саған, может, болашақта бұдан басқа да үміткерлер Енді келіп жатса, ол сондай шығар. Оған мен келісу үшін біздің арамызда бір үлкен сезім болу керек шығар. Мен Сонда кез сендер келген сезіммен ғана адамның, ата-ананы я мен бағасыңдар сенің ма? ата-анаңды барып қараймын деп айтпаймын ғой. Жоқ, сонда сезімге ғана сонда сендер арқа сүйейсіңдер ма сонда? Иә, сезімге ғана мен бастапқыда әке өзім шешесіне ше, ол сен принциптерім болады. сыйламағанның белгісі ғой жаңағы ер азаматты. Жоқ, мен жалпы да айттым, егер де ер азаматтың ата-анасы сау, өз-өзіне қарай Әке алатын шешеге адам болса, сыйластық деген жоқ па сонда? Сыйластық бар. Өз Қалай болады өздеріне егер қарай сен алатын бөлек тұрамын, адамдар мен болса, онда тұрмаймын олар деп мені не Қыздар, істейді? бір-бірімізді тыңдап. Мен біреудің үйіне құл болу үшін бармаймын, біреудің мам Жоқ, ол папасын құл бағу болу үшін емес. бармаймын. Жанерке, саған ешкім құл бол демейді ол жерде. Үлкен кісі болғасын, оларға көмек қажет болады. Сондықтан да ата енемен тұрған дұрыс деп ойлаймын. Абылайхан. Мен мына дұрыс айтып отырсыз, Гауһар ханым, өте дұрыс айтып отырсыз, дұрыс теманы қозғадыңыз да. Мына кісінің айтып отқанын мен бағанадан бері қолдағым келіп отыр еді негізі Жанеркені. Жанерке, енді бытшын шығарып тастадың ойдың бәрін. Бұл кісінің айтып отқаны сонда сіздің ата-анаңызды кім қарайды сонда? Менің ата-анам өздерімен өздері өмір сүре алатын Жоқ, адамдар. қартаяды мысалға, қараңызшы, қартаяды. Бұл кісі дұрыс айтып тұр. Сіз де қартаяды, сіздің ата-анаңыз да қартаяды, қартайғанда кім қарайды оларды? Енді Дәп қартайса сіз мен қазір, өзім бір минут, қараймын. Жанерке, сіз айтқан нәрсемен ойлаңызшы, сіз айтқан политикамен былай айтқанда, барлығы өмір сүретін болса, сіздің ата-анаңызды кім қарайды? Сол дұрыс деп ойлайсыз ба мысалға? Дұрыс ой салдым деп ойлайсыз ба? Абылай, Ой, негізі енді мындай нәрсе ғой. Ешкім еш нәрсені білмейді ғой. Мен ата-анам негізі өте, қалай, иә, заманауи жерден. адамдар. Мындай. Олардың өздері қарсы. Олар, біз мысалы, менде жалғыз інім бар, иә. Олар өйтіп ініме жармасып отқан жоқ. Ойбай, сен ертең үйлен, інім әлі мектеп оқиды, кішкентай. Сен үйленсең, ертең біз, келін алып келсең, бізді бақса деген сияқты. Оларда ондай нәрсе жоқ. Жанерке, Балауса жаным, хан. мынандай қара. Сен дұрыс емес нәрсені мына жерде айттың да, бір басқа үйге құл болу үшін бармаймын деп жатсың да. Бұл Иә. жерде ешкім өйтіп бармайды. Бұл жерде барлығы сол барған жерін бақытты қыламын деп барады да негізінде. Балауса Мен ханым. бақытты боламын деп барам. Мен осындай қыздардан қорқамын да, Балауса ханым. Жастарға не үндеу беріп жатсыңдар сендер? Жанерке, бір жақсы, биязы, ата-анасының тәрбиесін көрген қыз ба десем, жоқ, мен құл болу үшін бармаймын дейді да. Сонда сенің інің әлі мектеп оқиды, менің ата-анам заманауи дейсің, заманауи адамдар қартаймай ма сонда? Сол күйі тұра бере ма бір орында? Сенің ертең інің, менің әйелім айтып жатыр, менің әйелім бірге тұрмаймыз деп тастап кетіп жатса, сен өзің қандай сезімде боласың? Бірінші өзіңді қойып көру керек та сондай орындарға ше. Білмеймін, қазір қоғамда дәл осындай қыздар көбейіп кеткен, Балауса ханым. Білмеймін, не қаяқтан шығарып алғансыңдар сендер? Не қорлық көріп жатсыңдар ата-анадан? Сендерге араласпайды. Керісінше, сендердің бақытты болып кеткендерін тілеп отырады ғой ол кісілер. Балауса ханым, бола ма? Жоқ, ата-ана деген Балауса ханым. бағады екен, қағады екен, барлығын жасайды. Содан кейін оған сырттан келген қыз осындай условия қойған мен қазір заман Нұржан Қыздар, дұрыс айтып жігіттер, отыр. Жанеркенің жалғыз өзін табалаудың ешқандай да қажеті жоқ. Неге? Мен бұны қолдап тұрған жерім емес, бірақ шындығында қоғамда ешқандай да ойын айтпай-ақ та, елдің барлығына мен ата-анамен бірге тұрмаймын деп айтпай-ақ та түрлі әрекет жасап жүрген қыздар бар. Мен ойлаймын, бізде енді дәл қазір жарнама уақыты болып қалды. Жарнамадан кейін жалғастырамын сөзімді. Шымылдық ашыла ма, жоқ па, бірге білеміз.